Еліміздің үшінші мегаполисы Шымкент қаласының бас жоспар сараланды. Шаһарды дамытудың нақты жолдары айқындалды. Енді тұрғындар тығыз орналасқан орталық тұстан бастап көріктендіріліп, бюджет қаржысы осындай жобаларға бөлінетін болады. Бұл тұрғындар үшін қолайлы жағдай жасау, қазына қаржысын тиімді пайдалану мақсатында жоспарланған қадам. Шымкенттің бас жоспары 2012 жылы күзде бекітілген болатын. Сол кезде қала аумағы 41 мың гектар шамасында еді. Бертінде облыс орталығына іргелес саудандардың территориялары қосылып, аумағы 117 мың гектардан асты. Содан қаланың инфрақұрылымы дамытуға деген көзқарасты өзгерту қажет болды. Қаланы біз мынау қазір үлкен ауқымда егер есептесек қаражат жетпейді. Есептеңіз мысалы, жаңағыдай мыңдаған километр қайтадан жол салсаңыз, мен мыңдаған километр су, свет жүргізу мүмкін емес. Сол себептен қаланың өзінің определенный жаңағы деңгейдегі болатын өзі жақсы дүниесі болу керек. Сол жерде қала болғаннан кейін қала деп көріну керек. Әдетте қалада көпқабатты үйлер тұрғын алаптың 70% құрауы керек. Ал Шымкентте жеке үйлер қаланың 3-2 бөлігін алып жатыр. Мұндай кезде инфрақұрылым тарту мейлінше қымбатқа түседі. Шым қаланы экономикалық тұрғыдан тиімді тұрғындарға ыңғайлы ету үшін бас жоспар өзектендірілді. Инвесторларға тартымды болу үшін орталық тұсқа инфрақұрылымды бюджет есебінен тартпақ ниет бар. Жетекжей жобалары жасақталып дайын тұр. Біз қазір бүгінгі таңда. Ал десе біз өйде қазір теозын жасау, жаңағы қанша инженерлік жүйелер керек, қамтылу керек, қандай диаметрде керек, қанша қаражат бәрін есептеу қазір жеңіл бізге. Ол уақытта жұмыстар жүріп жатыр. Қаланың инвестициялық картасы жасалды. Кәсіпкерлік дамиды деген сөз. Бұл инвесторлардың қызығушылығын да арттырды. Қаланың ортасында Қошқарата өзенінің бойындағы ескі үйлер мен ғимараттардың орнына Шымкенттің көркін асыратын нысандар салғысы келеді. Қазір ол жерге барғаныңыз, кәдімгі демалатын жерлер ашу керек ол жерге. Сосын сол айналасындағы ескі дүниелер бар, ескі үйлер бар, олардың орнына жаңа үйлер салып, қаланың көркейе түсуіне қосса деймін. Бас жоспарды өзгертпестен, оны бүгінгі күн керегіне лайықты. Нақтылап жасалған жоспар шаһар билігінің қаржыны нақты жобаларға жұмсауына мүмкіндік береді. Қала қоржындағы қаржысына лайық өмір сүру ұстанымына көшті. Көрпесіне қарай көсілмекші. Абдез Рахманұлы, Нұрмахан Мұсатов, Шымкент, Хабар 24.